Сәлеметсіз бе, Құралай? Сәлеметсіз. Кеудеңіз ауырып мазаламай ма? Аздап жайсыз сезініп тұрмын. Бірақ шыдайын. Ештеңе алмайды. Ендеше, сауықтыру курстарын бастаймыз. Сауықтыру? Е, арнайы жаттығулар жасаймыз. Мына сіздің жаңа жүрегіңіз денеңізге бейімделу керек. Ағзаңыз жаңа жүректі жатсынған жоқ. Демек, қимыл қозғалыс жасауымыз керек. Мен дайынмын, дәрігер. Ендеше серуендеп қайтамыз ба? Асықпаңыз. Ештеңе етпейді. Жассыз, күшіңіз көп. Сауықтыру кезеңі тез өтеді. Шаршасаңыз тоқтап демалып алыңыз. Дәрігер, мынаны тастай салсам қайтеді? Осыған сүйеніп жүргенімді ешкім көрмей ақ қойса екен. Сіз қызықсыз. Мұны тастасаңыз қалай жүрмекшісіз? Сізге сүйеніп жүрем. Кеттік бі? Иә, жүрейік. Дәрігер. Иә. Жаңа жүрекпен қанша уақыт өмір сүре аламын? Кемінде 10 жыл. Бәлкім 20 жыл. Кейбір науқастар тіпті ота жасағанын ұмытып, 20 жылдан асыпты өмір сүріп жатады. Кеудемде үлкен тыртық тұрған кезде оны ұмыта алмаспын. Маған донор болған адамды айтпадыңыз ғой. Соны ойламай қойыңыз. Менің білгім келеді. Кімнің арқасында тірі жүрмін, туыстарына ризашылық білдіремін. Сіз өз ризашылығыңызды білдіріп қойғансыз. Қалай? Тірі жүріңіз арқылы. Сіз ол адамды танитын бедіңіз? Е, әрине. Жақсы адам болады. Маған ол адам жайлы айтып бере аласыз ба? Кейінірек айтып берсін болады ма? Данияр, саған бірдеңе айтайын деген. Е, не болды? Есің дұрыс па? Елдің өлінше науқаспен немеге қыдырып жүрсің? Онда тұрған не бар? Тіреушіпен жүруге ұялам деді. Жай ғана көмектестім. Жай ғана? Жай ғана. Сонда науқастардың бәрін өзің қыдыртып жүр екенсің ғой. Данияр, орталықтың өсегіне қалғың келе ме? Бүйте берсең Құралайдың кеудесінде алтын шаштың жүрегі соғып тұрған бәрі білетін болады. Ол әкемнің құлағына жетсе, тыңдық екеуміз. Түсіндім. Сауықтыру курсын жандосқа тапсырамын. Әкең қашан келу керек еді? Білмеймін. Ол әкеміз сөйлеспейміз. Көп кідірмей келіп қалар. Мүмкіндігінше әкең Құралайды көрмеген дұрыс. Екі апта шыдаса Құралайды үйіне жіберемін. Ауданда дәрігер бар ғой. Әпкемнің жүрегін оған жаның ашқандықтан салған шығарсың. Ал егер басқа себеп болса, Данияр, ант етейін. Өмірімнің соңына дейін жауласып өтемін сенімен. Сен не деп біттің? Оған бір ғана себеп бар. Басқаша болуы мүмкін емес. Мен де солай ойлаймын. Ой, таласпандар. Мінекей. Қайырлы таң. О, сәлеметсіз бе, Данияр Әлімханұлы. Сәлеметсіз бе. Сіздің ұлыңыз. Не болып қалды, ол қайда? Барып көргеніңіз дұрыс болады. Жүріңіз. Мінекей. Мәссаған. Мұны қашан жасап жүр? Жарты сағаттай болды. Әдеттегідей төсегімде үндемей отырған еді. Сосын бірден тұрып ойыншықтарын алып қала тұрғыза бастады.
Жарайсың, олым. Бұл ненің нышаны екенін білесіз бе? Жоқ, нақты білмейді кеп. Бір кезде көрген нәрселерін бәрін жасау отырса, бұл симптом менің жанданып келе жатқанын білдіреді. Аңғаларын құбылыс. Иә. Жазынып келе жатқан сияқты. Келі қой. Жарайсың, балам. Рұқсат па? Қалыңғай. Сәлем. Сен тағы да гүл әкелгенсің бе? Мен саған әкелме деп едім ғой. Ренжіме, енді әкелмейім. Қалай, тәуір болып қалдың ба? Дәрігердің айтуы бойынша жаңа жүрекпен 10 тіптен 20-30 жылға дейін өмір сүреді екен. Бәрі сәтті болғанына қуаныштымын. Мен де. Енді бара бересің бе? Түсінбедім. Басқа сұрақтарың болмаса, бара берсеңші. Менің жатып демалуым керек. Әрине. Ертең келем. Өзің бір. Гүліңді алып кетші. Сен отадан кейін бір түрлі өзгеріп кеткен сияқтысың. Қалай? Суықсың. Ондай емес едің. Әлде жаңа жүрегің мінезіңе әсер етіп жатыр ма? Сау бол, Ермек. Сау бол. Сейт ханыма, сәлеметсіз бе? А, кел, Данияр, отыр. Е, қалғалай, не жаңалық бар? Бәрі дұрыс. Жұмыс жоспар бойынша жүріп келеді. Бейбіт қайда? Науқастарды қабылдап жатыр. Мен сенімен сол туралы сөйлесейін деп едім. Қалай ойлайсың, орталыққа қалдыруға лайықты ма? Бейбіт білікті маман. Енді бұрынғы қателіктеріне нәтиже шығарады деп ойлаймын. Жалпы ондай адам орталыққа керек. Жарайды, өзің қалай қалай? Жаман емес, бас көтермей жұмыс істеп жүрмін. Айтпақшы, менің қоншағым дәмірдің қалай қалай? Аман есен, сауық біледі. Қойшы, рас па? Иә. Әзірше өзімізде сен алмай жүрміз. Беті бері қараған секілді. Менің белсенділігі де артық біледі. Талмасы да бұрынғыдай емес, сиреді. Данияр, қалай ойлайсың, бәлкім дәмірді арнайы мамандарға көрсетерміз? Жақсы болар еді. Ары қарай не істейтінімізді айтса. Болды, мен онда профессор Бекетпен сөйлесейін. Айтпақшы, тағы да бір мәселе бар еді. Төртінші палатадағы науқасқа ота жасады. Бәлгі дәліздегі қабырға сүйреп жапсыратын қызға ма? Дәліз. Оған ота жасауға болмайтын сияқты еді ғой. Білесіз бе, обастанақ оған
диагноз дұрыс қоймаған. Ақауын анықтап емдедім. Әзірше сауықтыру курсынан өтіп жатыр. Екі аптадан соң ене жібереміз. Жарайсың, Данияр. Мен сен талантыңа әрқашан сенетінмін. Рахмет. Тағы не болды ма? Иә, болды. Болды, жұмысыңа кірісе бер. Қуанышымда шек жоқ қолындым. Мен сені сауық кететінге сенгем. Мұның бір дәрігер Өтешевтің арқасы. Донор табыла салып, отаға кірісіп кетті. Ғұмырлы бол. Ғұмырлы бол қолынан. Міне саған дәрумендер әкелдік. Қазір сенің ағзаңа керегі осы. Рахмет. Үйде не жаңалық болып жатыр ата? Бәрі жақсы қолынан. Бері үлкеуіміз бақшаны ретке келтіріп қойдық. Жақсы болған екен. Әйтпесе дәрігер маған жарты жылға дейін ауыр жұмыс істеуге болмайды деді. Бұл жағын уайымдама қолым. Үйдегі шаруаның бәрін өзім жасаймын ғой. Тек өзің әуелі тезірек айығып үйге қайтшы. Мұнда қанша уақыт боласың деп жатыр қызым. Дәрігер Өтешев, қанша уақыт болу керек десе сонша боламын. Енді мен үшін сол кісі жауап береді. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Кешіріңіз. Сіз осы орталықтың бас дәрігерісіз бе? Иә, не айтайын деп едіңіз? Рахмет айтпақпын. Алғысым шексіз. Менің немереме қолыма өмір сыйладыңыздар. Қуаныштымын. Жаңа жүрек те табыла кетті. Жаңа жүрек дейсіз бе? Иә, иә. Донор табылып, емдеуші дәрігері Даниал Өтешев жаңадан жүрек салып берді. Менің қолыма өмір сыйладыңыздар. Рахмет сіздерге. Шынымды айтсам, біздің медицина Еуропадан кем емес екен. Ғажап. Иә, иә, иә. Рахмет. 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 Алғысым шексіз. Дала Сейітханова, шақырдыңыз ба? Алдап сол ғой. Сен оған жай ота жасамапсың. Жүрегін ауыстырсың қой. Донорды қайдан таптың? Данияр, шынды айтшы. Тек мен ойлағанда емес. Алтын шаштың жүрегі емес. Оның жүрегін салған жоқсың ғой. Солай ма? Айтшы. Оның жүрегін салған жоқсың ғой. Соны салдым. Қалай дәтің барды, а? Кім саған рұқсат берді? Менің қызымның жүрегін ұрлауға кім саған рұқсат берді? Мен не істеуім керек еді? Алтын шаш өліп қалған. Қиналмасын деп өзіңіз айтқансыз. Иә. Мен саған қызым қиналмасын деп. Бірақ оның жүрегін жұлмап. Басқа бір өгі сал деген жоқ қой. Ал сіз рұқсат берермедіңіз? Жоқ. Жоқ, еш қашында. Уақытты қыз болды. Оның төртінші рет талмас ұстады. Сосын менің қызымның жүрегін жұлып алды. Ол тек қана сіздің қызыңыз емес. Түсінесіз бе? Ол менің әйелім, баламның анасы. Жалғыз сіз ғана қиналып жүрген жоқсыз. Таня, мен саған мұны ешқашан кешірмеймін. Жауап бересің әлі, жауап бересің. Өмір бойы арың мен алысып. Қарғыс атсын сен.
Сен де білдің бе? Нен айтасыз, Сәке? Түсінбедім. Алтын шаштың жүрегін алғысы келген. Айт дес! Иә, білдім, Сәке. Қалай жол бердің? А? Әппегінің жүрегін жұлып алуына қалай келістің? Сабыр етіңіз, Шәке. Біз бір адамның өмірін ажалдан аман алып қалдық, Әке. Біз? Сонда сен де қатыстың ба? Бейбітау. Менің сұртымнан қызымның жүрегін ұрлапсыңдар ғой. Әке, алтын шаштың мейі өліп қалған болатын. Өзіңізде хирургсіз ғой, бәрін түсінесіз ғой, Әке. Әке деме маған. Әкең емес пе сені? Сен де ұлым емессің. Ал отырсын, кездесуіміз керек. Әңгіме бар. Жақсы. Қызымның жүрегін ұрлап алдыңдар деп, айғалап ес ауысқанымындай бас салды. Кім айтты екен оған, а? Жандос пен Малика ғана біледі. Бірақ оларға сенуге болады. Енді кім айтса да бәрібір. Әрі қарай не істеу керектігін ойластыруымыз керек. Кейін тынышталар. Не дегенмен туыс емеспіз бе? Сол үшін жазылай қоймыз. Соған сен алмай тұр. Құлағым сенде, Талғат. Не айтайын деймін? Көмегің керек болып тұр. Күйе боласым ақтың жазасын беру керек. Айтпақшы, көрген жерде көңіл айт деген. Алтын шаштың арты қайырлы болсын. Әт деген әй, тым жас кетті. Иә. Қызғалдағымнан айырдым. Олаздай, ана оңбаған Дәнияр алтын шаштың жүрегін басқа біреу салыпты. Ол барып тұрған нағыз қылмыскер. Жақсылап тұрып жазасын беру керек. Мынау не? Мынау қой. Қой не істейді? Қой маңырайды. Мә дейді, иә? Келесі мынау не? Сиыр. Сиыр не істейді? Мөңірейді, мұу дейді, иә? Қандай ала сиыр, иә? Ал мынау? Мынау не? Мынау ат. Ат ұнай ма? Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Жағдай қалай? Өте жақсы. Бүкіл тапсырманы орындап шықты. Бәрін тез ұғып алады. Енді кішкене күрделісіне көшу керек сияқты.
қарайсың бұл? Не екен бұл? Ат екен. Ат не істейді? Шабат, күсінейді. Е? Данияр-дың ісі. Қалай алып қарасаң да заңды, Талғат. Бізде келісім презумпциясы бар. Тірі кезінде донор болудан бас тартам деп жазып кетпеген адам қайтыс болса, оның ағзасын басқа адамға салуға болады. Мен келісім берген жоқпын. Күйеу келісім берсе де жетіп жатыр. Білем. Саған не үшін келді дейсің? Ондай нәрсені қалай істеуге болатынын сен жақсы білесің. Немерең әкесі қалады деп қорықпайсың. Анасынан онсыз да айырылды. Маған немеремден жақын ешкім жоқ. Дәмірді білікті мамандарға емдетемін. Сатқын әкенің керегі жоқ. Дұрыс. Сен мен ешқашан тыңдаған емессің, Талғат. Күйеу балаң тым өзімшіл. Бұл жақсылыққа апармайды деп талай айтқам саған. Соның кесірінен менің айнашым қайтыс болды. Сол кезде оны сонша қорғашта бердім. Тұрсын. Оның сондай зәлім екен сол кезде білсемші. Айнашым сенің күйеу бала жасаған отадан қайтыс болған кезде менің қандай күйде болғанымды енді сезінген шығарсың. Жарайды. Мен саған көмектесем. Сау болыңыз. Жақсы. Әсел Ораз қызы, кіре беріңіз. Орталқы өттік. Е? Данияр Әлімханұлы, шақырдыңыз ба? Е, кір. Жандос. Біздің ота жасағанымыз туралы. Сен ешкімге айтпап едің? Жоқ, кімге айтам? Түсінікті. Жағдай былай. Талғат Сейітханұлын әлі де біреу жүрек ауыстырғанымыз туралы айтып барған сияқты. Енді жағдай қиындау мүмкін. А енді не істейміз? Қорықпа, Малика екеуің туралы білмейді ол. Мен сендерге айттым ғой, барлық жауапкершілікті мойныма аламын деп. Жандос, саған бір айтарым бар. Е, айта беріңіз. Біз жүрегін ауыстырған Құралай деген қыз сауықтыру курсынан өтіп жатыр. Ол әлі екі апта емделеді. Артық әңгіме болмас үшін сол іспен сен айналыссаң. Мінекей, науқастың картасы. Жандос, мен саған сенем, мұқият бол. Жарай ма? Жарайды. Бар. Басеке? Е? Өткендегі жағдай үшін кешірім сұрайын деп едім. Бәрі жақсы. Жақсы. Сау болыңыз. Сау бол. Сәлеметсіз бе, Құралай? Сәлеметсіз бе. Сіз мен танымайсыз. Менің есімім Жандос. Данияр Әлімханұлының тапсырмасы бойынша келіп тұрмын. Өзі неге келмеді?
ол кісінің қазір қолы бос емес, науқастар өте көп. Сондықтан сауықтыру курсын сізбен мен өткізетін боламын. Сізде дәрігерсіз бе? Иә, yeah, болашақ дәрігерім. Сіз маған донор болған адамды көрдіңіз бе? Иә, yeah, көрдім. Ол кім? Бір әйел. Кім екенін дұрыс танымадым. Ол жөнінде Данияр Әлімханұлы сізге өз айта жатыр, иә. Өзінен сұрадым. Айтпады. Тек жақсы адам болған деді. Егер ол кісі солай десе, рас болғаны. Қалай жаттығуға кірсеміз бе? Келіңіз мына жерге тұрыңыз. Мен сізге көмектесейін. Асықпаңыз. Иә. Асықпаңыз. Қазір. Денемізді бос ұстаймыз. Қолымызды көтерген кезде демімізді алып, түсірген кезде демімізді шығарамыз. Ал бастайық, оң қолдан бастаймыз. Енді сол қолымыз. Сізге не болды? Әлсіреп кеттім. Иә, басында әлсірейсіз. Бірақ та бізге бұл жаттығуды жасауымыз керек. Мен сізге істей алмаймын дедім ғой. Бұл жаттығуларды қайдан тауып алғансыз? Сіз мен дәрігерім емес. Данияр Әлімханұлы қайда? Мен сізге айттым ғой. Ол кісінің қазір қолы бос емес деп. Өзі келген соң жасаймын жаттығуларды. Сізбен жасағым келмейді. Жақсы. Өзіңіз біліңіз. Неге тұрып алғансыз? Сізге жату керек. Дәрігер өте шықмаған, көбірек жүрсін деген. Жарайды. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен бас дәрігерге келдім. Қандай жұмыспен? Қазіргі емдеу тәсіліне риза емеспін. Назым! Кім ол? Талғат Сейтханұлы, сізге емделуші келіп тұр. Кірсін де. Кіріңіз. Сәлеметсіз бе. Менің есімім Құралай, 4-ші палатадан келдім. Иә. Yeah. Не айтайын деп едіңіз? Сұрайын дегенім, сауықтыру курсын дәрігер Өтешевтің өзі неге жүргізбейді? Не үшін студентін жіберген? Мен ондай мәселемен айналыспаймын. Сіз бас дәрігерсіз. Дәрігер Өтешевтің маған өзі қараған талап етіп келіп тұрмын. Бұл жерге енді тәртіп орнына таныс қалып еді. Жүрегіңізді алмастырғанымызға рахмет айтыңыз. Сіз үшін дәрігер Өтешев қызметін пайдаланып, қылмыс жасады. Қылмыс? Иә, yeah, қылмыс. Дәрігер Өтешев сізге заңсыз ота жасады. Ол өзінің әйелінің, менің қызымның жүрегін салды.
Шын айтып тұрсыз ба? Қарағым, есіңізде болсын. Ондай отаға мен келісім берген жоқпын. Бермейтін дедім. Дәрігеріңізбен өзіңіз сөйлесіңіз. Барыңыз. Көргім келмейсіз. Барыңыз. Неге бұл істедіңіз? Мен дәрігермін. Парызым бұрында. Мен сізден сұрап бедім. Науқастың өмірі үшін соңына дейін күресу менің міндетім. Сонда сіз сүйікті әйеліңіздің жүрегін беруге дейін барасыз ба? Білесіз бе, мен оны бәрібір құтқара алмас едім. Ал мені құтқарып қалдыңыз. Әйеліңіздің жүрегімен қалай өмір сүрем, сіз соны ойладыңыз ба? Кімнің жүрегін салсақ та, оның маңыз жоқ деп ойлаймын. Маңызды. Тірі қалғаныма қуанып, жаңа жүрекке енді үйрене бергенімде, Талғат Сейітханұлы ота жасауға келісім бермегенін айтты. Қалай ойлайсыз? Сіздің әйеліңіз басқа адамға жүрегін беруге келісер ме? Бірақ бұл жағдайда әйелім мені әрқашанда қолдайтынына сенімдімін. Онда неге әкесі мені кінәлайды? Талғат Сейітханұлының айтқанына мән бермеңіз. Жай ғана ұмыта салыңыз. Сізді де ұмытайын ба? Мұны мен не айтқыңыз келеді? Не істедіңіз ғой? Мені бір күш сізге итермелейді тұрады, Данияр Әлімханұлы. Ойымда басқа адам жүрген сияқты. Себебін түсінбей жүредім. Сіздің әйеліңіздің жүрегін маған салғанын естігенде сонда ғана ұқтым. Сізді күннен күнге жақын тартып барам. Бұрын ондай сезім жоқ еді. Мұның бәрін айтып беру қиын. Бірақ сіздің қасымда болғаныңызды ғана қалаймын. Ол да мүмкін. Жаңа ағзаға үйрен салмай жатырсыз. Түйсігіңізге әсер ете мүмкін. Бірақ ол да уақыт өте келе ұмытылады. Ал менің ұмытқым келмейтін шығар. Жаңа өмір сыйладыңыз. Бірақ енді бақытты болуым екі талай. Жүрегім.
Қазір ұйықтаймыз. Қазір. Міне, ары жазып қойдым. Мынау керекті қағаздар. Қызмет бабын асыра пайдаланған, дәрігер ретінде заңсыз әрекет етті. Иә, айыптауға жеткілікті құжат екен. Иә. Бұл тек бастамасы ғана. Тергеу кезінде тағы да деректер табылып жатса, онда жағдай қиын. Тек осы қолға алуға лайвырыс. Қанша дегенмен жақын туысқаныңыз ғой. Әбден болады. Керек. Сәлеметсіз бе, Данияр Әлімханұлы? Сәлеметсіз бе? Шынымды айтсам, сізбен осылай кездесуге аса қуанып тұрғаным жоқ. Қызмет бабын асыра пайдаланып, заңсыз әрекет еткеніңіз үшін сіз тұтқындаласыз. Негіз бар ма? Негіз бар. Талғат Сейітханұлының арызымен марқұм әйеліңіздің қайтыс болғаннан кейін донор болудан ресми түрде бас тартқан құжаты. Мүмкін емес. Сіз әйеліңізді жақсы білмейді екенсіз. Міне, нотариустың куәландырған қағазы. Астына қол қойған. Егер де ол қандай да бір құжатқа қол қоятын болса, мен ақылдасатын еді. Бұл енді біздің қолымыздағы бар дерек. Сондықтан сіз бізбен бірге жүріңізге тура келеді. Жақсы, қазір. О! Дәмір, дәмір, балапаным мені келі ғой, келі ғой, атаңа келі ғой, алтыным мені сол. Талғат Сейітханұлы, ұлыма өзіңіз бас көз боласыз ғой. Оған уайымдамай қош. Жүріңіз. Данияр. Сен қайда, қайда, дәмір, дәмір, тоқташ, тоқташ, балапап. Апа, апа, апа.
Босатыңыз. Жіберіңіз. Түсінбедім. Босатыңыз дейм. Не себеппен босатам? Жағына арыз жаздыңыз, қылмыскер. Мен ол нағыз маман ретінде әрекет етті. Дәрігерлік парызын орындады. Босатыңыз, жіберіңіз. Маған арызымды қайтарыңыз. Thank you.